3000-нан аса жасыл желегі бар ботаникалық бақша. Ағаштан жасалған 800 метрлік жаяу жүргіншілер жолы. Бұған дейін қараусыз жатқан Есентай өзенінің жабай арнасы жөндеуден өтіп, ажарланып келеді. Бүгінде шаруаны қолға алған қалалық жасыл экономика басқармасы жағалаудың 1,8 шақырым аумағын ретке келтірді. Қазір мегаполис орталығында әсем табиғатпен үйлесім тапқан променад алматылықтардың ең сүйікті орнына айналып отыр. Игі жоба туралы аяулым Көлжігіт толығырақ тарқатады. Есентай өзенінің бойында жөндеу жұмыстары 2020 жылы мамыр айында басталған еді. Бұған дейін қараусыз жатқан жабай өзенінің қасбеті қазір адам танымастай өзгерген. Бүгінде 1,8 шақырым аумақта шаруа аяқталып, қала тұрғындарының күзгі табиғат аясында серуендеуіне мүмкіндік жасалып отыр. Бір ерекшелігі мұнда көлік пен велосипед жолдары жоқ, тек 1,6 шақырым тас жол мен 800 метрлік ағаштан жасалған жаяу жүргіншілер жолы салынған. Жағалауларын бекіту жұмыстары жасалды. Сонымен қатар жаяу жүргіншілер жолын жасалды. Және осы жаяу жүргіншілер жолының бойына 3000-нан астам жаңағы бұтал ағаштар егілу жұмыстары бар. Сонымен қатар ағаштар егіледі. Және 3000 квадрат метр жаңағы жасыл көп жылдық өсімдіктер егіледі. Мұнда өзен арнасын тазарту жұмыстары да қолға алыныпты. Жөндеу кезінде қоқыстан бөлек 20,000 текше метр тас шығарылып, қауіпсіздік шаралары қамтамасыз етілген. Жағалаудың адамдар жүретін бөлігіне су жаңа балалар алаңы салынып, жарық бағандары мен орындықтар қойылған. Ал екінші бөлігі табиғи қалпында сақталып қалды. Бұл қаланың дәл ортасында бой көтерген бірегей парктің табиғатпен үйлесім табуына ықпал етеді, дейді мамандар. Ең алдымен табиғи жер бедерін сақтау керек. Мысалы, өзеннің өзіндік күші бар. Егер су тасқын немесе сел болса, қатты су ағыны өз жолында бәрін бұзып өтеді. Ал өзен арнасындағы бұрылыстар жоғарғы жылдамдықпен аққан суды тоқтата алады. Яғни бұл табиғи жолмен қалыптасатын құбылыс. Ал мұнда дәл осы бедер сақталып отыр. Бұл жергілікті тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Шаруа жүргізілген аумақ кіші Алматы өзенін бөліп тұратын дамбыдан бастап Оспанов көшесіне дейін жалғасады. Алдағы уақытта абаттандыру жұмыстары біткен соң жайлы орта қалыптастыру мақсатында заманауи әжетханалар мен полиция пункттері бейне бақылау камераларын қою көзделіп отыр. Біздің қала тұрғындарына, қала қонақтарына, тұрғындарға, жаяу жүргіншілерімізге, спортпен айналысатын кісілерімізге, үлкен қария кісілерімізге ыңғайлық жасалды. 50-ден аса үй қазіргі таңда бұлардың әрқайсымен дербес жұмыс істеп, әрқайсының өзінің шекарасын, аумағын өзіне қарай ыңғайлап ығыстырдық та, халыққа, қоғамға ыңғайлы қып осы жерді дайындап отыр. Қалалық жасыл экономика басқармасының мәлімдеуінше, бұл жобаға бюджеттен 4,2 миллиард теңге қаржы бөлініпті. Негізгі шаруа биыл жылдың соңына дейін аяқталады деп жоспарланған. Алайда мердігерлердің кепілдемесімен толық қолданысқа 2022 жылы көктемде берілмек. Алдағы уақытта игі бастама жалғасын тауып, Есентай жағалауын абаттандыру медеуге дейін тағы созылмақ. Осылайша алматылықтар мен спорт сүйер қауым үшін қаладан тауға дейін ыңғайлы жағдайда жаяу серуендеуіне мүмкіндік жасалады. Аяулым Көлжігіт, Жаслан Өмірзақов, Алматы телеарнасы.